Замандастары мемлекет және қоғам қайраткері Сапар Сағымтаевты еске алды. Танымдық кездесуге әріптестерімен қатар жастар да шақырылды. Облыстық тарихи-өлкетану музейінде өткен тағылымға толы жүздесуге әріптесім Ботагөз Сахитжанова қатысып келді. Шараға Сапар Сағынтаев пен бірге қызметтес болған балалық шақтан кел өскен сыныптастары жиналды. Жиын Ардагер қоғам бірлестігінің төрағасының алғы сөзімен басталды. Сапар ағамыз 4 ауданда бірінші хатшы болып істеген. Соңғы уақытында облыс балкомының бастығы болған кісі. Ол кісіні егер танысқысы келген кісі, оның кісінің 3 кітабы шықты. Уақытында Горбашов оған бірінші секретар обком бол деген денесі бар. Кім танысқысы келеді, сол кітаптарымен етуге болады. Біздің мақсатымыз ағайды еске алу. Белгілі қоғам қайраткері Сапар Сағынтаевты тек Ақтөбе өңірі емес, республика жұртшылығы да жақсы біледі. Басшылық қызметте жүріп, талай іске мұрындық болған азаматты көз көргендер жылы естелігімен еске алды. Бастық болу, ол сенің еңбегінің арқасы. Бүгісі де бір жай простой адам, содан шыққан, ол не мұғалім адам. Сол мұғалім адамнан тол мемлекет басшысына дейін марапаттары жетеді. Совет одағының уақытында, кеңес уақыты дейміз ғой. Қазіргі уақытта да бүгісі сол депутат болған кісі, халықты сыйлайды, қай жерге бардасың, Сапар деп айтады. Сондықтан сол Сапар ағамызды еске алу кеші. Өзі өмірден өткенге дейін көзінің тірісінде қарапайымдылығымен, адалдығымен ел халқы ардақтаған азамат. Бас қосуда көрнекті тұлғаның көз көргендерден бөлек немересі де бой көрсетті. Внуком Сапара Сагентаевича. Мен Сапар Сағынтаевтың немересімін. Бүгін мен үшін толқынысқа толы ерекше күн. Атам менің тұлға болып қалыптасуыма септігін тигізді. Оның қызметі туралы аз білемін десе де, әділетті, адал жолды ұстанған. Мен оның немересі болғанымды мақтан тұтамын. Арда азамат өмірінің соңғы жылдарында ел тағдыры еңбекпен еншілес деп аталатын 3 кітаптан тұратын үлкен еңбегін аяқтап баспадан шығарды. Ботагөз Сахитжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.